Қарбыз дәнегінің қандай пайдасы бар? Қарбыз ең пайдалы жеміс. Сонымен қатар оның дәнегінің пайдасы да мол. Қарбыз сүйектерінде адамның дамуына септігін тигізетін элементтер жинақталған. Кептірілген қарбыз дәндерінде 100 грамында 556 килокалория болады. Ал бұл ағзаға керекті энергияның 3-тен 1 бөлігін құрайды. Дәмі жер жаңғақты еске түсіреді. Енді ғылыми дәлелденген мәліметтерге тоқталсақ, антиоксиданттық қасиеттері рак жасушаларының өсуіне тосқауыл қояды. Жүрек қан тамыр ауруларына пайдалы болып, қан қысымын түсіреді. Аргининнің құрамында көп болуынан бұлшық еттің өсуіне көмектесіп, сүйекті берік етеді. Сергектік пен күш қуат береді. Ишемиялық аурудың алдын алады. Ерлерге дәнектің құрамындағы амин қышқылдары жұмысы бұзылған эрекцияның қалпына келтіріп, жыныс жасушалары ұрығын көбейтеді. Потенцияның бұзылуына жол бермейді. Құрамындағы пектин зиянды, сонымен қатар радиоактивті заттардың шығуына әсер етеді. Ағзаны токсиннен, шлактан тазалайды. Дәнектер микробқа қарсы құрал болып табылады. Қан құрамындағы қан деңгейінің түсуіне әсер етеді. Магний және дәрумендер психикалық жағдайдың дұрысталуына да көмектеседі. Емдік қасиеттерінен бөлек, қарбыз сүйектері шаштың берік болуына да ықпал етеді. Күніне бар болғаны 1-2 қасық дәнегін жесеңіз, осы аталған жағдайларға сізге көмегін тигізетін болады. Денсаулығыңыз мықты болсын.